Еліміздің біраз бөлігіне қар жауды. Сәйкесінше қысқы спорт түрлеріне де біртіндеп жан біте бастады. Бүгінгі әңгімеміз көрлің жайында болмақ. Негізі бұл спорт түрінің дайындығы жыл бойы жүре береді. Ұлттық құрама спортшылары жазда арнайы базада, ал қыста мұз алаңында әзірлікті пысықтайды. Бірақ биыл карантинге байланысты жаттығу жоспары да, жарыс кестесі де бычыт болған. Оның өкілдері енді ғана есті жиып жатыр. Спорттың бұл түрін біреулер мұздағы шахмат дейді, біреулер еркенің ермегі деп жатады. Анық қанығын білу үшін арнайы Алматыға бардық. Өйткені керлинг бойынша орталық база осында орналасқан. Бірден айта кету керек, еркенің ермегі деуге келмейді. Біз ұлттық құрама спортшыларының дайындығын, яғни мұзға шықпай тұрып жасайтын әзірліктерін, жалпы физикалық жаттығуларын және көк айында шеберлік шыңдағандарын көрдік. Өте күрделі. Және сол күрделілігімен қызықты. Қазақстанға бұл спорт түрі 2003 жылы келіпті. Бұл кезде ұлттық құрама әлем бойынша 40-шы, 50-шы орындарда болатын. Ал қазір алдыңғы ондыққа кіреді. Ну вот на сегодняшний день, ребята, молодежь, значит, в десятке лучших команд мира. Қазақстанның жастар құрамасы қазір әлем бойынша үздік ондық қатарында. Соңғы дүниежүзілік додада 9-шы сатыға жайғастық. Ал Азия құрлығында алдыңғы бестіктеміз. Осы аралықта халықаралық дәрежедегі 12 спорт шеберін шығардық. Бұдан бөлек халықаралық деңгейдегі бапкерлер мен төрешілеріміз бар. Олардың да дайындығы бір жолға қойылды. Яғни Қазақстандағы керлингтің дамуы басқа спорт түрлерімен салыстырғанда аса қарқынды жүріп жатыр. Және біз жеткен жетістікке тоқмейілсімейміз. Алда әлі талай биікті бағындыруымыз керек. Оның ең негізгісі олимпиада ойындары. Керлинг олимпиадалық спорт түрі. Қызығы сол, оның тарихы тым тереңде. Тіпті қысқы спорт түрлері арасындағы ең көнесі дегенде дерек бар. Оған дәлел 1924 жылдан бастап, яғни ең алғашқы қысқа олимпиададан бастап бағдарламасына ұсынылған. Ал ақ ойындар қатарына 1998 жылы қосылды. Қазақстанда ол бертін келе пайда болғанын айттық қой. Соған қарамастан осы 17 жылдың ішінде отандық бағыт нық аяққа тұрып үлгерді. Федерация құрылды, ұлттық құрама жасақталды, инфрақұрылым қалыптасты және ең бастысы қаржыландыру жүйесі бір жолға қойылды. Соның арқасында жерлестеріміз құрлықтық және әлемдік деңгейде тәуір нәтиже көрсете бастады. Қазір қазақстандық спортшылардың аяғы тимеген бір ғана биік қалды. Ол олимпиада ойындары. Мен олимпиада ойындарына қатысқым келеді. Және де онда жүлделі орын алғым келеді. Мен Азия ойындарына қатыстым. Бір жыл бұрын ол Қытайда өткен болатын. Біз онда 9-шы орынды алдық. Сосын біз жастар ойынына қатыстық. Ол жерде біз 9-шы орын алдық. Бір қадам бізге жетпеді. Маған бұл спорттың командалық болғаны ұнайды, және бұл жерде барлығын бірігіп, барлығын ақылдаса отырып шешу керек. У нас есть статистика, она ведется с 2003 года, когда только керлинг в Казахстане открылся. Мы тогда были. Қазақстандық спортшылардың көрсеткіші арнайы статистикаға тіркеледі. Ол 2003 жылдан бері жүргізіліп келеді. Егер көз жүгіртсеңіз, біз қысқа аралықта қандай жетістікке жеткенімізді байқайсыз. Бұл спорт түрі әлемнің 60-ға жуық елінде бар. Біз алғашқы жылдары олардың соңында жүретінбіз. Ал қазір алдыңғы ондықтамыз. Тіпті әлем және Азия чемпионатында жүлдеге таласамыз. Яғни тәжірибеміз де, шеберлігіміз де жеткілікті.
Енді осы қарқыннан таймай, яғни жаттығуларды үдетіп, және жетістіктерді еселеп, олимпиада ойындарының жолдамасын алуымыз керек. Қазіргі мақсатымыз осы. Кёрлинг спорты еліміздің 10 өңірінде дамып жатыр. Яғни ішкі біріншілікте осынша команда бағын сынайды. Бәсеке бар деген сөз ғой. Бәсеке бар жерде нәтижеде болады. Биыл қалыптасқан жағдайға байланысты жарыстар өтпей қалды. Бірақ физикалық және психологиялық бапта жоғалта қойған жоқпыз дейді спортшылар. Олар санитарлық талаптарды қатаң сақтап, жаттығу жиындарын ұйымдастырып тұрады. Бүгінге дейін осындай форматта 4-5 әзірлік өткізіп үлгерген. Негізі біз таңда тренировка жасаймыз. 6-да 4 сағат болады. Осы соңғы кезде карантин біткелі бері бастадық. Аптасына 3 рет қойылды. Ал бұрында аптасына 1 рет болатын воскресенье күні. Ал қазір аптасына 3 рет жақсы. Ең біріншіден ақыл керек. Тактика дейді ғой. Тактика керек. Және қолдың да күш керек. Ол да бар, бірақ ең басы не ақыл керек. Кёрлингпен осы айланыс жүргеніме 2 жыл болды. Осы 2 жылдың ішінде көп нәрсе көрдім. Чемпионат мейраға қатысып көрдім. Осы кёрлинг жайлы өте қызық ойын. Ішіне кіріп кетсең, вообще шыға алмайсың. Ал бұл Алматы іргесіндегі петанк алаңы. Петанк негізі өз алдына бөлек спорт түрі. Яғни өз федерациясы, өз жарыстары, өз даму бағыты бар. Бірақ ережесі кёрлингке қатты ұқсайды. Анда да, мында да спорттық құралды, яғни кёрлингте тасты, ал петанкта допты барынша шеңбердің ортасына қарай тастау керек. Соған сәйкес жеңімпаз анықталады. Ал бұндағы әзірлік, ептілік, мергендік, төзімділік сияқты қасиеттерді шыңдайды. Сондықтан қазақстандық спортшылар бір мезгіл мұзда, бір мезгіл осында жаттығып тұрады. Бұған қоса едендегі кёрлинг деген де бар. Және ол да бөлек спорт түрі. Аты да, заты да кёрлингке жақын. Сондықтан оның жабдықтары да арнайы базаға орнатылып, ұлттық құраманың игілігіне берілген. Яғни қазақстандық спортшылардың ешқандай алаңсыз және кешенді үлгіде дайындалып, құрлықтық, әлемдік, тіпті арманға айналған әлгі олимпиадалық деңгейде өнер көрсету үшін барлық жағдай жасалғанын байқадық. Мы сейчас, наша федерация, Национальный олимпийский комитет. Бұл бағыттарда еліміздің 10 өңірінде бір жолға қойылып, жан-жақты дамып жатыр. Өйткені ол кәдімгі кёрлингтің ажырамас бөлігі. Әрине, бөлек спорт түрі ретінде танылған, бірақ бір-біріне қатты ұқсайды. Сондықтан соңғы 4-5 жыл көлемінде кёрлинг шеберлер осындай жаттығулар жасайды. Құрлықтық және әлемдік деңгейдегі жетістіктеріміздің бір құпиясы осы. Енді біз оны бұқаралық деңгейде дамытқымыз келеді. Осы мақсатта ұлттық олимпиадалық комитет және білімге жауапты министрлікпен бірігіп арнайы бағдарлама құрдық. Алдағы уақытта 10 000 петанк шарын сатып алып, мектептерге таратамыз. Осы арқылы петанктың да, едендегі кёрлингтің де, және классикалық кёрлингтің де дамуына серпін бергіміз келеді. Бұл енді алдағы уақыттың еншісіндегі дүние. Егер расымен де бастама жан-жақты қолдау тауып, отандық кёрлинг бұқаралық деңгейде дамып жатса, әрине қуанамыз. Ал қазір бұл бағытпен бізде кәсіпқой спортшылар ғана шұғылданады. Мәселен, ұлттық құрама Түркияда өтетін әлем чемпионатына дайындалып жатыр. Байрақты бәсеке 90 айында болады. Және онда кёрлингтің аралас түрі бойынша жеңімпаз анықталады. Алдағы олимпиаданың жолдамалары сарапқа салынады. Әлгі арманға бір табан жақындататын жарыс болғалы тұр. Бұл аралас түріне қатысты. Ал қалған бағыттар бойынша, яғни ерлер, әйелдер, жастар, жасөспірімдер және мүмкіндігі шектеулі спортшылар арасындағы дүниежүзілік додалар коронавирустың ушығуына байланысты биыл өтпейді.